Шығыс Қазақстан облысында дәрі бағасын негізсіз көтергендер мен препараттарды үйінде сақтағандар анықталды. Ал ел батысында республика бойынша ең ірі есірткі орталығы жойылды. Осы және өзге де оқыс оқиғалар келесі топтамада. Батыс Қазақстанда полиция қызметкерлері ұлттық қауіпсіздік қызметімен бірге есірткі зертханасын жойды. Цех Теректі ауданындағы жеке үй-жай маңында орналасқан. Осылайша ел бойынша ең ірі көлемдегі, яғни 120 мың доза синтетикалық есірткі заты тәркіленді. Күдіктілер есірткінің өнеркәсіптік көлемін өндірмек болған. Зертхана толықтай керекті құралдармен жабдықталған екен. Ұсталғандар бұл заңсыз әрекеттерін маусым айының соңында бастағандарын мойындады. Жалпы тәркіленген есірткі сомасы 413 миллион теңге. Қазір сотқа дейінгі тергеу амалдары басталды. Күдіктілер 10 жылдан 15 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Атырау облысындағы жанармай бекетінде жарылыс болды. Атырау Доссор бағытындағы трасса бойындағы газ толтыру бекетінде алдымен УАЗ көлігі өртеніп салдарынан жарылыс болған. Зардап шеккендер жоқ, қазір тексеру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Өскеменде жеке тұрғын үй маңындағы шаруашылық жайы өртенді. Лаулаған жалын тіпті көршілес үй мен қора жайды да шарпыған. Дегенмен сол жердегі өрт сөндірушілер тілсіз жаудың ары қарай өршуіне мүмкіндік бермеді. 60 шаршы метр аумаққа жайылған өрт толық сөндірілді. Қазір оқиғаның мән жайы анықталуда. Павлодар облысында карантин талаптарын бұзған 49 сауда үйі мен дүкен анықталды. Мейрамханаларда дәл осындай 20 дерек тіркелсе, кішігірім бизнес орындарда да біршама тәртіп бұзушылықтар әшкереленді. Тек облыс орталығының өзінде карантин режимін бұзған 32 жағдай анықталды. Мәселен, Сұрағанов көшесіндегі мейрамхана осы кезде туған күн кешін өткізген. Тіпті тыйым салынған кальян да болған. Жүсіпов көшесіндегі дәмханадан да карантин ережелерін бұзу анықталды. Қаладағы монша кешенінің бірі де шектеуге қарамастан жұмысын жалғастыра берген. Жалпы соңғы аптада мониторинг топ 420 нысанды тексерді. Карантин талаптарын ескермегендер әкімшілік жауапкершілікке тартылады. Шығыс Қазақстандық полиция қызметкерлері дәрі бағасын негізсіз көтеріп жіберген бірнеше дәріхананы анықтады. Кезекті рейд барысында Өскемен мен Семей қаласында дәрі-дәрмекті ешбір рецептсіз және қымбат бағамен сатқан 6 дәріхана белгілі болды. Сонымен қатар тәртіп сақшылары дәрілердің заңсыз айналымын да әшкерледі. Бақылау үшін жасалған сатып алу кезінде фармацевт Трамадол препаратын жоғары бағаға сатқан. Оның үстіне дәрігердің рецептінсіз берген. Бұнымен қоймай, ол дәрі-дәрмектің көп бөлігін үйіндегі қосымша ғимаратта сақтап келген. Осылайша 44 жастағы әйелдің тұратын жерінен аталған дәрінің 2500 данасы және тропикамид препаратының 190 құтысы табылды. Енді оны әкімшілік жауапкершілік күтіп тұр.